Сәлеметсіңдер ме, балалар? Математика сабағы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы – үш бұрыштар. Балалар, бүгінгі сабақта үш бұрыштарды тануды және жіктеуді үйренесіңдер. Берілген бұрыштық өлшем бойынша бұрыш салуды және бұрышты өлшеуді үйренесіңдер. Ал енді мен сендерге жұмбақ жасырамын. Қане, мұқият тыңдайық. Бір сабас – мінезі тік, үш бұрышты, қатал мықты, жаңа ұғым, геометриялық ойлап тауып, сыйлыққа Пифагордан баталыпты. Жарайсыңдар. Иә, дұрыс айтасыңдар. Бұл тік бұрышты үш бұрыш. Яғни сабағымыздың тақырыбы үш бұрыш екен. Балалар, бүгінгі сабақта біз үш бұрыштарға берілген тапсырмаларды орындаймыз. Олай болса, 89-шы беттегі номері бірінші тапсырмаға мән бере қойыңдар. Біз бұл тапсырмада қай уақыт таспасында өмір сүріп жатқан кезеңді табуымыз керек. Ендеше оқулықтағы суреттерге мән берейік. Қане, анықтап таптық па? Жарайсыңдар, балалар. Біз 20-шы ғасыр, 21-ші ғасыр ең жаңа заманда өмір сүріп жатырмыз. Уақыт таспасына қарасақ, адамзат баласының даму тарихы ұзаққа созылған және қызықты дәуірлерді басынан кешкен екен. Ал біз болсақ, ең жаңа заманда өмір сүріп жатырмыз. Жаңа заман балалары өте білімді, дарында болуы керек. Ал енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Номер 2-ші тапсырма. Тік, сүйір, доғал бұрыштардың атауын үш бағанға бөліп жазып шығуымыз қажет. Ал сүйір бұрыш деп балалар 90 градустан кіші бұрышты айтады екенбіз. Ендеше сүйір бұрышты анықтап жазуымыз керек. Тік бұрыш деп 90 градусқа тең бұрыштарды айтамыз. Бұл жерде енді тік бұрыштарды жазып шығуымыз қажет. 90 градустан үлкен бұрыштарды доғал бұрыштар деп атаймыз. Қане, барлығымыз орындадық па? Ендеше менің жазған тапсырмамен салыстыра қойыңдар. Жарайсыңдар, балалар. Бұрыштарды тік бұрыш, сүйір бұрыш, доғал бұрыштарды ажыратып жазып алдық. Келесі номер 3-ші тапсырмаға назар аударайық. Кестеге қарай қойыңдар. Бұрыштарына қарап, үш бұрыштарды қандай топтарға бөлуге болады? Қане, кестеге көңіл бөлейікші. Үш бұрыштардың түрлерін бұрыштарына қарап тік бұрыш, доғал бұрыш, сүйір бұрыш болып бөлінген, ал қабырғаларына қарап тең бүйірлі, тең қабырғалы, қабырғалары әр түрлі болып бөлінген. Осыдан мынандай ереже шығады. Есіңде сақта, егер үш бұрыштың тік бұрышы бар болса, онда ол тік бұрышты үш бұрыш деп аталады. Егер үш бұрыштың екі қабырғасы тең болса, онда ол тең бүйірлі үш бұрыш деп аталады. Егер барлық үш қабырғасы да тең болса, онда тең қабырғалы үш бұрыш. Ал егер барлық қабырғаларының ұзындықтары әр түрлі болса, онда қабырғалары әр түрлі үш бұрыш деп аталады. Бұл ережені біз есте сақтап алуымыз керек. Жарайсыңдар. Номері 4-ші тапсырмаға назар аударамыз. Суретке қараңдар. Үш бұрыштарды қандай да бір белгілері бойынша топтарға бөл. Оларды басқаша қалай бөлуге болады? Бұл үш бұрыштардың қабырғаларына қарап, тең бүйірлі, тең қабырғалы қабырғалары әр түрлі деп бөлуге болады. Тең бүйірлі, К қабырғасы, тең қабырғалы, М, С қабырғалары, қабырғалары әр түрлі, Q, S, A, B, R. Тік бұрышты Q, R, A
сүйір бұрышты М, К, С, С. Дұғал бұрышты Б. Жарайсыңдар, керемет. Балалар, номер 6-шы тапсырмаға назар аударамыз. Кәне, кәм шапшаң ойынын ойнаймыз. Өрнектерді жазбаша есептеп, мәнін табамыз. Ал, іске сәт. Жылдам орындай қояйық. Ендеше, қараймызда өзіміздігін шығарған тапсырмаларымызды тексереміз. Жарайсыңдар, балалар. Ендігі кезекте номері 7-ші тапсырмаға назар аударайық. Есепті шығар. Тең қабырғалы А, Б, С үш бұрыштарының периметрі 27 сантиметрге тең. Оның қабырғаларының ұзындығын тап. Тең қабырғалы үш бұрыш болса, үш қабырғасының ұзындығы бірдей болады деген сөз. Берілген периметрін үшке бөлеміз. Сонда қабырғаларының ұзындығы шығады. Шартын құрастырып жағыза қояйық. Берілгені үш бұрыш, периметрі 27 сантиметр. Яғни ұзындықтары А, Б, С қабырғалары белгісіз. Шешуін анықтау үшін А, Б, С тең 27 мен 3-тің бөліндісі. Сонда әр қабырғасы 9 сантиметрге тең болады екен. Міне балалар, үш бұрыштың қабырғаларының ұзындығы 9 сантиметрге тең екен. Жарайсыңдар, барлығымызда дұрыс орындағанымызға сенімдімін. Номері 8-ші тапсырмаға назар аударамыз. Үш бұрыш пішінді гүлзардың сызбасына қара. Оның ауданын қалай табуға болады? Бұл гүлзардың ауданын табу үшін ұзындығы мен енін көбейтіп, оны екіге бөлеміз. Себебі гүлзар үш бұрыш пішінді. Сонда үш бұрыш пішінді гүлзардың ауданы шығады. Шешуі. Ауданы тең, яғни екі қабырғасын көбейтеміз. 16 мен 14-тің көбейтіндісі, оны екіге бөлеміз. Сонда 112 метр квадрат болады. Жауабы, гүлзардың ауданы 112 метр квадратқа тең. Жарайсыңдар, балалар, алғыр екенсіңдер. 9-шы тапсырмаға назар аударамыз. Әлім 37 литр суды екі шелекке құйып алды. Оларды әкеле жатып, бірінші шелектен 2 литр суды, ал екінші шелектен 5 литр суды төгіп алды. Енді шелектердегі судың көлемі бірдей болды. Әрбір шелекте неше литр су болды? Бастапқыда әлім екі шелекке 37 литр су құйып алды. Балалар, шартын құрастырып аламыз. Бірінші шелектен 2 литр су төгілді, екінші шелектен 5 литр су төгілді. Шелектегі судың көлемдері теңесті. Бастапқыда шелекте неше литр су болған? Шешуі. 37 азайту 2 мен 5-тің қосындысы, яғни жақшаға аламыз. Мәні 30. 30 литр шелек 2 шелекте болды. Яғни 2-ге теңесе бұл 15 литрден айналмақ. 30 литрді 2-ге бөлеміз деген сөз. Бірінші шелекте 15-ке 2 литрді қоссақ, ол 17 литр су болғаны бастапқыда. Екінші шелекте 15-ке 5 литрді қоссақ, 20 литр болғаны. Міне, сонда бастапқыда бірінші шелекте 17 литр су болған, ал екі төгілгеннен кейін онда 15 литр су қалды. Екінші шелекте 20 литр су болған еді, 5 литр төгілгеннен кейін онда 15 литр су қалды. Жарайсыңдар, балалар, бүгінгі тапсырманы жақсы орындадыңдар. Бүгінгі сабақта біз балалар көп деген тапсырмаларды орындадық, ал енді өзімізді SMS адресі арқылы бағалай қояйық. Назарларыңызға рахмет,